қайырлы күн, бүгін сенімен өте дәмді болып шығатын алмалы құйылмалы пирогтың рецептісімен бөлісетін боламын. Песочный тестода дәмі пломбир балмұздағына ұқсас болып шығады. Менімен бірге жасап, үй іштеріңізді қуантыңыздар. Ең алдымен ыдысымызға 250 грамм ұн, 130 грамм қант және 130 грамм сары майды майдалап турап алып, осылай қолымыздың көмегімен ұн мен майды біріктіріп, песочка жасаймыз. Сары май бізде салқындатылған болуы міндетті. Сол кезде сізде автоматты түрде песочный тесті шығады. Осылай қолымыздың көмегімен жақсылап үгітіп алғаннан кейін бір жұмыртқаның көмегімен қамырымызды жинаймыз. Су қоспайсыздар, басқа ештеңе қоспайсыздар. Осы бір жұмыртқаның көмегімен қамырымызды жинаймыз. Қамырымызды салфон пакетке салып, жарты сағатқа холодильникке қоямыз. Жарты сағаттан кейін алып, арнайы ыдысқа саламыз. Менде 4 алма, шым-шым тұз және де 60 грамм сахарный пудра мен осылай начинкасын дайындап алдым. Енді 125 грамм қаймақ, 20%-тік, 25 грамм тағы да 33%-тік сливке қостым. Сахарный пудрадан 60 грамм қосасыздар. Және де кукурузный крахмалдан 30 грамм қосасыздар. Бір жұмыртқамызды және де кукурузный крахмалымызды қосамыз. Кукурузный крахмалды алмастырмаңыздар, дәмін бұзып жібереді. Жиырма секундтай ғана массамыз біріккенше араластырамыз. Өте ұзақ араластырудың қажеті жоқ. Өте дәмді болып шығады. Қамырымызды жайып алғаннан кейін начинкамызды саламыз. Алмамыз қарайып кетпейді, сахарный пудра болғандықтан. Бір тегістеп жайып аламыз. Жайып алғаннан кейін жаймен деп құйып шығамыз үстіне. Және де беті сарғайғанша 180 градуста пісіріп аламыз. Беті сарғайғаннан кейін 120 градуста 45 минут пісіресіздер. Ас болсын!